Армысыздар, ұлттық арна көрермендері. Өздеріңізбен Гауһар Тас бағдарламасы арқылы қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Гүлназ ханым, Біржан Сал, Мұстафа Шоқай және Мұқағали Мақатаев. Бұл үш тұлғаға ортақ не бар? Бұл тұлғаларға ортақ тарих бар, қазақ бар. Дұрыс айтасыз. Сонымен қатар, бұл тұлғаларға ортақ тағдыр бар. Және дәл осы үш тұлғаны біріктіретін тағы бір нәрсе – өнер. Алыптардың әр басқан қадамы өнерге азық, өнерпазға үлгі. Біз бүгін осы тұлғаларға арналған заманауи фильмдер туралы айтамыз. Иә, алдыменен жалпылама сұрақ қойғым келеді. Соңғы уақытта қазақтың тұлғалары туралы шығармалар жиі бой көрсетіп келеді. Театрда болсын, әдебиетте болсын, сонымен қатар соңғы жылдары кино өнерінде де бой көрсетіп келеді. Бұл қандай үрдіс? Жастарды, жаңа ұрпақты, жаңа келіп жатқан лекті тәрбиелеу керек деген мәселе күн тәртібінен түскен жоқ. Ол тәрбиенің бір құралы, жаңа айтып отқан өнердің барлық салаларымен бірге кино. Кино арқылы біз тұлғаларымызды көрсетеміз. Олардың жан дүниелерін танытамыз. Өмірлік мұраттарын ұрпақ санасына құямыз. Содан кейін барып іздеп бастауы мүмкін. Содан кейін барып қызығушылығы одан сайын артуы мүмкін. Бұның маңызы сол. Тәуелсіздіктің 30 жылдық бедерінде мынау жоғалғанымызды түгендеу, жыртығымызды жамау деген секілді дүниелер біртіндеп қалыпқа қайтадан келе жатыр. Ес жиып етек жапқаннан кейін оның руханиятын түгендейді, руханиятына қызмет қылған тұлғаларын түгендейді. Сол табиғи үрдіс қазір осы кинода, театр сахнасында болсын қалыптасып келе жатыр. Өзін іздеу ғой қазақтың. Бұл бағытымыз дұрыс. Осылай түсіріле беру керек шығар, өйткені саннан түбінде сапа шығады ғой. Әлемдік киноның тарихына көз жүгірту керек. Себебі әлемде тағдыры қызық, үлкен тұлғалар туралы бір емес, бірнеше кино түсіреді және әр ұрпақ өзінің киносын түсіреді. Яғни қанша фильм түсірсе де артық емес, әркімнің өз көзқарасы бар, әр режиссердің. Әрине. Сонымен қатар, өздеріңіз де білесіздер, тәуелсіздік алғалы бері мемлекеттік бюджеттен түсіріп жатқан фильмдердің негізгі тақырыбы осы тұлғалар, тарих және ұлттық бірлік. Абайдың «Желсіз түнде жарығай» әнімен Ардақ Балажанова. Қарсы алыңыздар.
Мен осы әнді өте жақсы көрем. Жел үстінде жарығай. Әрине, Абайдың әні болған үшін жақсы көресің. Жүрекке жеткен үшін жақсы көресің. Және сонымен қатар, үшінші себебі бар. Мұстафа Шоқай фильмінде Мария Горина, Мұстафа Шоқайдың жұбайы, Мұстафаны осы әннің әуеніменен жұбатады. Иә, Мария жеңгеміз әнші болған ғой. Біз тоқталмақ алғашқы шығарма Мұстафа Шоқай фильмі. Бұл фильм ұлтты сақтап қалу жолындағы жанталас пен жаңа сипаттағы мемлекет құру жолындағы күресті өзек етеді. Экранға назар аударайық. Нан берші. Хлеба. Нан беріңізші. Нан берші. Сорлаған халқым ау. Сатып алды Нарымбетовтың алғашқы тарихи фильмі. Ол бұдан кейін Аманат фильмін түсірді. Сценарийі жазушы Әкім Таразидің кинороманы бойынша жазылған. Фильм Мұстафа Шоқайдың өмірінің ауыр кезеңдері мен ақырғы сәттерін арқау еткен. Қазақ халқының ғана емес, түркі тілдес Азия мемлекеттерінің ауыр жағдайы, Совет одағы орнап жатқан қарсаңдағы саяси текетірестер, Алашорда мен Түркістан автономиясын құру туралы екі түрлі идеяның алшақтығы һәм үндестігі, екінші дүниежүзілік соғыс кезеңіндегі қазақ солдаттарының ауыр жағдайы, Мұстафаның махаббаты, отбасылық өмірдегі қиындықтары, тағы басқа мәселелер қамтылған. Режиссердің өзі бір сұхбатында бұл фильм арқылы Мұстафаны ақтап алғым келді дейді. Я жаңа өздеріңіз естідіңіздер, сатып алды Нарымбетов Мұстафаны ақтап алғым келді дейді осы фильм арқылы. Қалай ақтап алғысы келді? Неден ақтап алғысы келді? Негізі Сәкен аға мында саяси тұлға ретінде көрсеткісі келген жоқ Мұстафа Шоқайды. Пенде адам ретінде соны көрсеткісі келді. Негізі бұл фильм махаббат туралы. Мария Горина Ташкендегі опера театрында прима болып ән айтып жүрді. Сонда Мұстафа Шоқайды енді өмірінде енді кәдімгі біздің қара домалақ, томпақ кісі. Бірақ ішінде көзінде бірдемені көрген ғой Мария Горина. Сонша ғашық болып, күйеуін тастап, карьерасын тастап, артынан еріп, бүкіл Қазақстан арқылы даласымен Каспий теңізінен арғы бетіне жүзіп, Тифлис арқылы Парижде ғана қосылды. Сезім туралы фильм. Режиссермен келіспей қалған тұстарыңыз болатын бе? Енді әрине, бұл негізі әр фильмде режиссер мен продюсердің конфликті ол априори, ол ең басынан ол болу керек. Себебі енді режиссер енді қиялына кеткенде масштабына бір жақсы үлкен съемканы жасағысы келеді. Бірақ продюсер енді қалтаға қарайды ғой. Аға, бұл кішкене қымбат тұрақ. Біз оны жасай алмаймыз. Фильм түсіргенде өзгерістер көп болады. Импровизация да болады. Кейбір сахналар қысқартылады, кейбір сахналар қосылады. Ол тірі процесс қой. Біраз өзгерістер болды. Біз 90-шы жылдарға дейін осы Алашорда алыптарын ақтағанға дейін де о кезде Совет үкіметі кезінде басқалардың аты алынбаса да осы Мұстафа Шоқай айтылып, ол сатқын болған деген сияқты сонда бір кәусет жүретін Түркістан легионы деген болды ғой. Бұл тұтқынға түскен жаңағы түркі халықтарынан жинақталған әскер, соның құрушысы, дем берушісі, Совет үкіметіне қарай айдап салушы адам болды деген әңгімені біз бала кезімізден естідік енді. Басқа мысалы Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаевтар деп естімесек те осыны естідік. Бірінші ақтау мәселесі осы. Екінші мәселе Түркістан автономиясы. Соның басшысы болып азғантай уақыт тұрды ғой. Бұл жерде бұның бүкіл өміріне арқау болған, өміріне мұрат болған Тұран одағы қазір көтеріліп атыр қайта. Түркі бірлігі деген мәселені ақтап алу. Большевизмнің екі жауы болды қорыққан. Біреуі Әлихан Бөкейханов бастаған алашордашылдар, екіншісі Мұстафа Шоқай бастаған түркшілдер. Алашордашыларды 37-ші жылы құртты репрессия кезінде. Мұстафа Шоқай қашып құтылып аман қалды.
Одан сайын мына Германияда, Францияда жүріп, бұл кісі қауіп төндіре түсті. Мінен Сатывалдыға осы Мұстафаны біздің көрерменге ұсынғысы келіп еді. Ол кісінің ойы өзімен әңгімесінде негіз басқаша болғанда. Сценарий авторы ретінде Әкім Тарази, Сергей Бодров және Ермек Тұрсынов аталған екен. Кинороман мен фильм сценарийінің соңғы нұсқасында қандай айырмашылық бар? Жүсіпбек аға, әсіресе сізге қойғым келеді осы сұрақты. Сіз Әкім Таразидің кинороманын оқыдыңыз ба? Фильм менен кинороман арасында айырмашылық бар ма? Айырмашылық көп. Сатывалды Нарымбетов өте көп дайындықпен келді. Біз енді Сатывалдағы екеміз көріш тұрдық, жолдың екі бетінде тұрдық. Кітап алмасатынбыз, әңгімелесетінбіз. Ол кісінің енді дайындығына айтқан әңгімесіне қарап, кейін осы киноны көргеннен кейін тағы да бір жетілдіріп жіберетін тұстары болғанын мен сездім. Бірақ енді жаңа айтып отыр ғой, түрлі мүмкіншіліктерді айтып отыр. Ал енді жалпы кино ретінде толыққанды фильм деп айта аламын. Әкім Таразида Мұстафа Шоқайдың балалық шағынан әдемі, керемет бір эпизодтар беріледі. Бірақ енді кино басқа, әдебиет басқа. Қанат мырза, біз білеміз, Мұстафа ағамыз Еуропаға алғаш табан тіреген қазақ. Сол жақта жүріп Парижде қазақ газетін шығарды. Оған Мария Горина көмектесті жұбайы. Енді осы жүрген жолдың барлығы ағамыздың енді кинода қамтылуға тырысты ғой енді. Мемлекеттер, елдер қанша елде түсірілді, қанша ұлт өкілдері болды фильмде, қанша тілде жаңа ойнады актерлер, сол туралы айтып кетсеңіз. Негізі фильм қазақша түсірілді, қазақ тілінде, бірақ сосын міндетті түрде қазақ фильмнің сол қалыптасқан жұмысы орыс тіліне дубляждалды. Қазақстанда түсірілді, осы Алматы облысында, сосын шетелде де түсірілді. Мысал Парижді біз Прагада, Чех Республикасында түсіргенбіз. Сол біздің командировкамыз, экспедиция дейміз оны, 82 жылдан бірінші шетелдік қазақ фильмнің экспедициясы болып шықты. Одан кейін Түркияда, Парижде енді кішкентай-кішкентай үзінділер. Және бұл өте үлкен көлемді жоба еді. Оқиғалар бір мезгілде өтпейді. Және бір кеңістікте өтпейді. Бұл сіздерге өте қиын болған жоқ па? Қиын болғанда біздің жұмысымыз ғой. Біз дайын болдық. 3,5 жылдай түсірілді. 1,5 жылдай постпродакшн. Соны бояулау, дыбыстау сол жұмыстар алды. Француз тілінде сөйленді. Мәскеуде дыбысын жазғанда французша сөйлейтін кезде француздар шақыратынбыз. Так, немістер сол. Табиғи сондай не сол ұлттың өкілдері дыбыстаған. Серік мырзаға сұрағымыз осы орайда қаржы бөлуге байланысты қандай да бір қиындықтар туындады ғой. Сол кезде расында да бір фильмді түсіру бөліп-бөліп келеді екен қаржы. Қазір жағдай қалай? Қазіргі уақытта да сол жәндегі үлкен проблема. Қаржының дер кезінде бөлінбеуі. Үзіліп-үзіліп берілген соң, мысалы үшін жарты жылға беріледі, одан кейін тағы да жарты жыл күту керек ендігі ақшаны. Сол мәселесі әрине осы өндіріс жағдайын қиындатады. Негізі кино болсын, анимация болсын. Негізі Мұстафа рөлін сомдаған қырғыз жігіті Әзиз Бейшеналиевтің Мұстафаға ұқсамайтын туралы көп сын айтылады. Ал керісінше Сатывалды ағамыз өзі жас кезіне қатты ұқсайды дейді. Кино ол экрандық жаңағы өнер түрі болып саналғандықтан көркемдік шындық және тарихи шындық деген бар. Тарихи шындықты тарихшыларымыз, жалпы өнертанушыларымыз айта жатар, бірақ шығармашылықтың тұлғасы болғандықтан режиссер мырзаларымыз болсын, сценарий авторлары болсын, экранға тура сол тұлғаның кейпін ұқсату шарт емес. Себебі ол өмірде бет әлпеті басқа болуы мүмкін, бірақ экрандағы басты талап қойылатын сол тұлғаның жаңағы болмысын, сол тұлғаның ішкі жан дүниесін, табиғатын аша білу. Бұл жердегі Мұстафа Шоқайдың жаңағы Әзиз Бейшеналиевтің ұқсауы-ұқсамауы меніңше ол жерде басты мәселе емес. Портреттік, егер оның өмірде фотосы болса,
ол портреттік ұстастық болу керек. Ол ондай сөз болмайды. Сосын әрине оның жанын де ұстау керек. Әлемдің деңгейде қарау керек қой. Енді сатып алды Нарымбеттердің масштабы сондай үлкен деп ойлаймын. А бірақ енді түрлі себептер болған шығар, соған жете алмай қалған. Бірақ мақсаты Мұстафа Шоқайды осылай көргені, оның елестеткені және кинода солай шыққаны енді белгілі бір дәрежеде қолдау керек шығар деп ойлаймын. Жалпы бұл фильм сатып алды Нарымбетов деген режиссердің өзінің биігіндегі фильм. Және бұл қазір эталон болды деп ойлаймын. Қазіргі тарихи сериалдар барлығы осы фильмнен үйреніп жатыр. Осы фильмнің суретшілік жағынан, драматургиясынан, даже жаңа айтып отқан грим жағынан үйреніп жатыр. Сондықтан бұл бір өлшем биігі болатын фильм. Еркіндік кеткен жерде алдымен өнер тұншығады. 2009 жылы түсірілген Біржан Сал фильмінің де айтары осы. Біржан Сал фильмінде орындалған музыкалық шығармалардың ішіндегі Тәтімбеттің Саржайлау күйінің орны бөлек. Домбыра мен қобыздың үндесетініне ерекше мән беріледі. Фильмде қобыз бірақ жерде қосылатын. Біз бүгін қос күйшіге қолқа салып, арнайы шақырып отырмыз. Ортаға күйші Ардақ Итекеева мен Бейбарыс Хамзинді шақырамыз. Қарсы алыңыздар.
Келесі сөз 2009 жылы жарыққа шыққан Біржан Сал фильміне арналады. Студия төріне фильмде басты рөлдердің бірін сомдаған актер, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Айдос Бектеміров. Және актриса Біржан Сал фильмінің Салдың әйелі Әпіштің рөлін сомдаған Гүлшат Тутова. Қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар. Фильм туралы шағын сюжет көріп алсақ, экранға назар аударайық. Мұстафа Шоқаймен қатар түсірілген Біржан Сал фильмі де қазақтың еркіндігіне тұсау салына бастаған кезеңді суреттейтін фильм. Фильм сал серілік дәстүрді сипаттап қана қоймай, сал серілерді қайраткер дәрежесіне көтере суреттейді. Қазақ қоғамы фильмдегі ескілікті, қазақ өмірінің сән салтанатына ерекше тәнті болып деуге болады. Қазақ тұрмысы, дәстүр салты, өнері мен тілі және ұлттық психологиясын кең молынан көрерменге жеткізуге тырысады. Әй, тек сіз неме? Қаласа сүйек лақтыратын мен азына байдың ит емеспін! Фильм Біржан Салдың туған жері Көкшетау өңірінде түсірілген. Фильмді түсіру жұмыстарына жергілікті тұрғындарда қатысқан. Фильмде Біржан Салдың бірнеше әні орындалады. Біржанның өнері, әні фильмнің негізгі ұстын тірегі деуге болады. Фильмде Салдың өнері ғана емес, оның қазақ қоғамындағы орны да тарихи факт ретінде ұсынылады. Бәрекелді. Рахмет. Сценарий авторы, әдебиетші, жазушы Таласбек Әсемқұлов. Фильмнің түсірілім барысына қатысты ма? Сиомканың арасында да ол кісі бірге жүріп, досқанмен бірге сөйлесіп, қалай түсірілді, қай жерде түсірілді, актерлармен сөйлесіп, қандай еді, адам еді, оның мінезі қандай, оның осындай сәттерде, оқиғаларда қалай өзін ұстады деген сияқты әңгімелерді айтып, қасында бірге жүрді. Бірінші фильмі болу керек. Оған қатты мән берді. Өйткені бұл тарихи фильм ғой. Мына Досханның да бұған барғанда үлкен бір жауапкершілік мойнына алды деген келіп тұр. Өйткені Біржанды қазақтың серілерін, жақсыларын түсіруде бірінші бастаған осы Досхан деген келіп тұр. Бәрекелді, қошеметтеріңіз. Рахмет. Өзіңіз ойнаған Жанбота қандай адам? Жақсылардың ішіндегі жақсының біреуі Жанбота. Оның жақсылығы бір жанды тануында. Ол тек байлық қана емес. Бір жақты тек бай болсам, байсам екен дегеннен басқа ол кісіде ерекшелігі сол, ол өнерді білген. Өнерді білгенде халықты білген, қазақты білген. Міне осы жағынан келгенде Жанбота да көреген білгір адам болған. Көрдіңіз ба? Ол жаңағы Біржанға фильмде көресіздер, қолқа салып, өзі әдейі іздеп Біржанды келетін жері бар. Әй, Біржан, менің бүкіл атым, байлығым бәрі тек сенімен ғана, сен бар жерде ғана, мен толық баймын. Рахмет аға. Я, Гүлшат ханым, Біржан Салдың әйелі Әпіштің рөлін сомдадыңыз. Сонымен қатар өнер адамсыз. Бізге өнер адам ретінде жауап берсеңіз, бұл Біржан Сал фильмін өзіңіз қалай бағалайсыз? Өйткені мынау Қыжбектен кейін өте көп әдеби сөздер қолданылған бір фильм болды деген сынға ұшырап жатты. Расында да тек қана әдеби сөздер қолдандыңыздар ма? Әлде режиссер сіздерге жаңағы импровизация жасауға рұқсат етті ме? Фильмнің түсіру барысында ешқандай да импровиз болған жоқ. Қалай жазылды? Сол нүкте, өтір, білеп белгі, сұрақ белгісінің бәрін тура ішіңе сіңіріп, өйткені дайындық 6 ай бұрын басталды. Бағана айтып атыстар, Таласбек аға болды ма деп. Таласбек аға кастинг басталғаннан бастап болды. Әрбір
мысалға мені бекіткеннен кейін Таласбек аға әрбір сөзімен жұмыс істеді. Мына сөзде былай болады, мына сөзді мен былай. Бұл әпшті деді. Мен қазақтың әйелінің эталонын жасағым келді деді. Сондықтан сен осылай алып шығады деген ойдамын деп. Мен қатты қорықтым шынымды айтсам. Қазақтың әйелдері үшін мен эталон бола алам ба деген сияқты. Жоқ, Құдайға шүкір, жақсы фильм шықты деп ойлаймын. Бұл фильмнен бір жағынан мен тәрбие де алдым өзіме. Қазақ әйелі қандай болу керек? Мен өмірде отбасымда қандай болуым керек? Ер азаматтың басын сыйлап, абыройын асқақтатсаң, өзіңнің абыройың екі есе көтеріледі екен да. Сол тәрбие алдым. Тамаша, бәрекелді. Енді әпіш негізі бұл жерде әйел ретінде образы көрінді де, ана ретінде көрінбей қалған сияқты. Баласы жылап, әкесіне өкпелеп кетіп қалатын жері бар. Сол жерде ол бүкіл анасының зарын, мұңын көрсетеді балашы. Демек, бала арқылы ананың да образы шығып тұрды. Ол қандай ана болды? Оған жанашуға бола ма ол анаға, болмай ма деген сияқты. Бала көрсетті. Ол режиссердің шешімі шығар деп ойлаймын. Фильмді талқылағанда біріншіден негізгі мәселе режиссердің ойы деген, сценаристтің ойы, мақсаты деген мәселеге көбірек мән беру керек деп ойлаймын. Сол дүниені қалай берді, қалай көрсетті, не айтпақшы, мына Біржан Салдағы көшпенділердің бір соңғы дәуренінің көрінісі қалай болды, жаңағы Саржайлаудың өзі жаңа Тәттімбеттің мына сол сар жайлауда емін еркін жаңа жүрген қазақтың соңғы дәуреніндей мысалы, сондай мұңлы, сондай драмаға толы күй мысалы. Оның да осылай қабысып жатуы деген секілді. Ана жерде қасқырдың өзінің жаңа атылуы деген секілді. Ол да сол еркін даланың жалпы осы төңірегінде көп деген бұның тағы да басқа сахналарменен осы үлкен ойды көтеріп шыққан дүниелер бар. Салсерлердің ауылға келуінен бастап, көп деген біздің көзіміз қанық емес нәрсе осы Біржан Салда келді. Осы жерде Жүсіпбек Қорғасбек мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Фильмнің тіліне не ой айтасыз? Киноның тілі, театрдың тілі, әдебиеттің тілі деген бар ол бізде. Әр қайсының өзінің дәрежесі бар ғой. Жалпы бұл фильмге әдеби тіл жарасады мына Біржан Салға. Өйткені ол ақын туралы ғана емес, ол біздің салт дәстүріміз, сол заманымыз, барлық бояуы, барлығы бар заман ғой. Сондықтан да әдеби тілді байқадым мен, Таласбектің қолтаңбасында байқадым. Әрі бұл жерде режиссер әдеби тілден алыс емес. Досхан Жолжақсынов жан дүниесі де әдебиетке жақын адам. Кітапты көп оқиды. Сондықтан да олар бұл жерде Таласбек пен Досхан Жолжақсынып бір нәрсені қатты ескерген сияқты. Қазақтың тілі соны төмендеткісі келмеген сияқты. Сол деңгейде осы көрсеткісі келген сияқты деп ойлаймын. Егер осы архаика болмаса, осы Таласбектің осы тілі болмаса, мына Біржан Сал фильміндегі атмосфера болмайтын еді. Ол Құдайдың бірлігіндей. Осы мен естімеймін мысалы, ағылшынның тілі, мынау ағылшынның тілі емес басқа, орыстың тілі, мынау орыстың тілі емес басқа деп айтқандар, мен естімеппін. А неге біздің қазақтың тілі неге енді осы жармаса кетеміз? Мынау үйдің тілі, мынау балашағаның тілі, мынау жұмыстың тілі. Не деген, мынау біздің өзі халық не болып бара жатыр деп мен кейде ішімнен ойланамын. Бізде бір ақ тіл бар, қазақтың тілі. Тарихи фильмде мына жерде киіз үйде отыр. Ол енді экрандағы, кәдімгі картинадағы, былайша айтқан кезде декорация дейік, иә, ол сол уақыттың. Ол көріністің ғана декорациясы болмайды, тілдің де декорациясы болады. Керек десеңіз үннің де декорациясы болады. Бұл сол үндестікті дәл тауып тұр ғой. Содан кейін де үйлесім тауып, содан кейін де осы Біржан Сал фильміндегі сөздер жаңа елдің ішіне таралып кетті. Өйткені қазақтың өзінің жан дүниесінен сол кездегі дүниесінен шыққан дүние қайтадан жетіп тұрған секілді. Бұл тіл дегеннен біз қашпауымыз керек. Әдеби тіл, театр тілі, басқа тіл деген жоқ шындап келген кезде. Орнымен қолданса барлығы қазақтың тілі. Әсіресе мына тарихи фильмдерде ол қолданылу керек. Ол айтылу керек. Ол бір жағынан мына тілді үйренуге, тілдің тереңіне бастайтын тәрбиелік құрал деп есептеймін. Киноның тілі, әдебиеттің тілі әлемде бар.
Ал енді оны біз әуесқой адамдар ұқсап, қазақта жоқ десек ыңғайсыз болар. Тіпті мына журналистердің өзі де теледидарда көп отырып сөйлесеңіз, сөйлейтін бас деп айтады. Осы жағында ескеру керек. Негізі мен сіздердің талаптарыңызды, наразылықтарыңызды түсініп отырмын. Киноның тілі қатты жұтап кетті. Соған байланысты мәселе. Ұларбек мырза, фильмнің ең бір ерекше жері Бәдік образы. Бәдік қандай адам? Бәдік деген мысалы енді елдің ішінде Біржан Салды керемет сол меған қатты риза болғаным. Ана көмір көбейсін деп айтады ғой. Сосын ана ой не деп тұрсың деп әкесін көміп жатқан адамға сөйтіп айта ма? Сөйткен кезде ол Бәдік қой дейді. Бұл ел ішінде баяғыда қазақтың ортасында ол хан ба, би ме, басқа ма соған бір айтылу керек сөздер болады. Сол сөздерді Бәдік айтатын, оған сот жоқ, сот жоқ адам болатын негізі. Сондықтан мынау бірден айтқан кезде, әй ол Бәдік қой деп қоя салып, оған өзіне тікелей жаңағы жағасына жармаспайды. Сол кей кезде осы үрдіс біртіндеп жаңағы суалып, солғындап келіп, қазіргі кезде бір қарасаң мына айтыс ақындары сахнада кейбір нәрсені айтып жүреді ғой. Ей, айтыс қой ол, айтысты айтып жүрді ғой дегендей. Сол мақаланы жаңағы сөзді мақала қып жазсаң, ертең сенің біреу жағыңнан алуы мүмкін, бірақ айтысты айтып жүрсең, ол айтылып кетті, ол сахнада, ол айтыс қой, ақын қой деген секілді нәрсеге келетті. Ол сол қазақтың баяғы бір демократиялы дүниелерінің әрбір салт дәстүр, әрбір адам орындайтын дүниелер етті сол. Бір былайша айтқан кезде Бәдігің сот жоқ адам. Соны қалай алып келді? Соны қалай көрсетті? Қалай берді? Сондай сәтті болды. Біржан Сал фильмінің өн бойында осындай нәрселер өте көп. Әсіресе осындай авторлық фильмдердегі ішінен қазсаң талдай беретін нәрсе көп. Оның сыртқы жағындағы бір оқиғасы зу етіп өте шығатын шығар. Мен кей кезде авторлық фильмдерді поэзия секілді, жаңағында мынау сериалдарды проза секілді көремін. Өйткені онда баяндалады, бәрі анық нәрсе болуы мүмкін. А мына жерде поэзияда поэзияны былай көп адам оқи бермейді. Соның ішінде оның шарпып кететін нәрселер өте көп және соны алып қалатындай сенде қуат, сенің өзіңде қандай дайындық бар деген мәселені сынайды. Біржан Сал қазақтың ондай қазіргі жан дүниесін көп сынаған фильм. Сонымен қатар мына кинематографиялық бір контексте бар сияқты. Өйткені мысалы үшін Андрей Тарковскийдің, Андрей Рублевтің де Бәдіктің несін көреміз, рөлін көреміз. Куросава да бар, Пазолини де бар және бірнеше әлемдік маңызды режиссерлердің фильмдерінде, әсіресе тарихи фильмдерінде Бәдік бейнесі бар. Соған да бір сілтеме жасаған сияқты, осылайша әлемдік кинематография менен бір контекст, бір байланыс құруға тырысқан сияқты. Рахмет көп-көп. Біржанның даусы алты қырдан естілетін дейді. Ерлан ағамызға қолқа салғымыз келіп отыр. Біржан Салдың әні Теміртасты тыңдап алсақ. Қалай қарайсыздар? Қарсы алыңыздар, Ерлан Төлеутай. Атам шақса алталашқа құдайым берсін ғұмыр темір тасқа жасына алпас бестің келгенімде құдайым берді науқас қарып басқа алды ал дүние өтеріңді біліп едім білдірмей серілікпен жүріп едім бұл күнде арақ қойдан бағам кейін үш жүзді сайран қылған Біржан едім ау елі кездім кер төбелмен арақтатып жақсыға сөз сөйледім анықтатып жасына алпыс бестің келгенімде құдайым қойды міне шалықтатып ауи қарасу есік алды лайланды байқылмақ кедей қылмақ құдайдан да камзолдай келте бішкен дүңгеленіп дүние-ай өтірінді шырайын алды ау жылама сен данасы енді бекер бір жанға келді уақыт алыс кетер артымда жастай қалған құлымдарым күн ертең әлі ақ бір күн
өсіп жетер ау дей жатқаным. Ағаш үйге ызғотты беш құдайым, бұл пендеңнің күнәсін кеш қолыма. Кендір арқан қатты баттау қайдасың, асыл ақы қолымды шеш ау дей. Түгел көрдім кәрі жасым, ұмытпас құрбы құрдас замандасым. Ойланам ауруымның түрі жаман, бір жанның кім ұстар деп домбырасын ау. Ла-ла-ла-лилла, лилла, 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 ла-ла-ла-лай, ха-ла-ла-ло-э. Жиырмасыншы ғасырдағы ең даңқты қазақ ақындарының бірі Мұқағали Мақатаев. Ол жайында көптеген деректі фильм түсірілді, спектакльдер қойылды. Және ақынның 90 жылдығы қарсаңында Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысыменен «Бұл ғасырдан емеспін» атты теле хикая да жарық көрді. Иә, халықтың аузынан түспейтін, өміріне еніп кеткен ақын туралы айтылар аңыз да, тараған дақпырт та көп. Мұқағали фильмі ақынның өмірі мен шығармашылығын жақсы білетін зиялы қауымды ғана емес, жалпы көрерменді бейжай қалдырған жоқ. Әркімнің көкірегінде өз Мұқағали бар себебі. Бұл сөзді Мұқағали фильмінің режиссері Болат Қалымбетов те бірнеше рет айтты. Фильм авторы Болат Қалымбетовті ортаға шақырамыз. Қош келдіңіз, Болат. Қош келдіңіз, аға. Ерлік пен өрлік тарих қойнауында қалды. Еркіндік үшін ашық күрес естелікке айналды. Халықтар түрмесі аталған империя құрамындағы қазақтың ендігі күресі рухани сипат алды. Бұл күрес өзімен өзі арпалысқа түскен трагедиялық тұлғаларды дүниеге әкелді. Экранға назар аударайық. 2021 жылы Болат Қалымбетовтің Мұқағали фильмі жарық көрді. Сценарийін жазушы Жүсіпбек Қорғасбек жазған. Фильм ақын өмірінің соңғы кезеңдерін негізге алған. Ақынның жазушылар одағынан шығарылуы, Мәскеудегі оқуы, ұлы Айбардың түрмеге, жындыханаға түсуі, қызы Майгүлдің қазасы, ақыры Мұқағалидің қайтыс болуы фильмнің негізгі сюжетін құрайды. Фильмде Әбділда Тәжібаев, Бауыржан Момышұлы, Нұрғиса Тілендиев, Фариза Оңғарсынова, Еркін Әбітанов образдары бар. Және Дінмұхамед Қонаевтың аты аталады. Қайтып кірер есігіңді қатты жаппа, Мұқағали! Біз әлі сені президиумда қараймыз! Фильм Алматы қаласы, Алматы облысы, Өскемен қаласы, Петербург қалаларында түсірілген. Фильм бір жыл көлемінде ондаған халықаралық кинофестивальдерде топ жарды. Жаңа сөзіміздің басында айтқандай, әркімнің көкірегінде өз Мұқағалиы бар дейді. Енді Болат аға, бұл сіздің Мұқағалиыңыз ғой. Көріністер күңгірт, диалогтар қысқа. Иә, бұл енді жалғыз менің Мұқағалиым емес. Жанында осы фильмнің авторы, сценарийін жазған Жүсіпбек Қорғасбек деген жазушы замандасым отыр. Әрине, әркімнің өз Мұқағалиы бар. Себебі бұл кісі әлінгі бүгін күнге дейін осы халықтың аузында жүрген ақын, ақиық ақын деуге болады түлкен кісі. Сондықтан менің бір өзім осы фильмді бастарда өзіме жүкеңмен ақылдасып отырып қойған үлкен неміз, мақсатымыз
ең үлкен бізге керекті дүние осы Мұқалиғаның тағдырындағы бұл кісі неге жас кетті? 45 жасында Мұқалиға өмірден озды. Неге кетті? Оған кім кінәлі? Ортам ба? Сол кездегі қоғам ба? Соны іздеуге тырыстық. Бұл жерде енді диалог қысқа келте деп айту қиын шығар. Өйткені бұл ақын туралы фильм ғой. Мұқағалиды біз ғана білеміз. Ал енді әлемге шыққан жоқ қой, аударылса да әлемге танылған жоқ. Бар енді бір елдің киносының экранында бағана өзінің дауысымен бір кең тынысты бір өлең оқып тұрса, оны қалай қабылдайды ол аудитория? Фильмнің біз жанрына тоқталуымыз керек. Көркем суретті фильм болады, деректі фильм болады және телехикаялар болады, иә? Біз Мұқағалиды әрине көп қазақ осы фильмнен Мұқағалидің поэзиясын тыңдағысы келді. Оның ән шыға, қалай өлең шығарып жатыр, оған қалай ән жазылып жатыр. Мүмкін сондай сахналарды көргісі келген шығар деп ойлаймын. Бірақ оның барлығын көрсететін болса, ол көркем суретті фильмнің форматына, формасына сай келмейді. Оны мысалы телехикаяға сыйғызуға болады. Өзіміз көрген белгілі актер Азамат Сатыбалдының түскен фильмде мысалы төгіліп ол қалай өлең жазды, қалай оны оқыды, оның барлығын көрсетеді. Ал көркем суретті фильмге біз тек қана сөзбен оны толтырып қойға болмайды. Бұл жерде сөз көбейген жерде киноның тілі өледі. Ал киноның тілі дегеніміз не? Киноның тілі ол жерде жаңағы суретшінің жұмысы, ол жерде оператордың жұмысы, ол жерде режиссердің концепциясы. Мысалы, осындайға біз мән беруіміз керек. Өмірдегі шындық деген бар. Өмірдегі шындық кәдімгі. Өнердегі шындық деген болады. Осыны екеуін айыра білген дұрыс болар еді. Кейде біздің көрермендер соны түсінбей жатады да, түсінгенін көп нәрсе әңгіме болады. Оны айтып отырған себебім, бұл фильм үлкен резонанс шақырды. Осы фильмнің авторларының біреуі болғаннан кейін жүрегіме тиді, бірақ ол орынды сын болса, оған көнуге болады. Сын деген ол керек өнерде. Ал бірақ киноны түсінбейді, киноның екенін білмейді, кинодраматургияның екенін білмейді. Келетті сөйлейді. Ол деген айтылған сөз оқтай тиеді. Болат аға, сіздің бұл фильм жайында болсын, Мақатаев жайында болсын берген сұхбаттарыңыздан ғажайыпқа сенетініңізді, ырымға сенетініңізді байқадық. Мақатаев жайында фильм түсіруіңіздің себебі не? Екеуіңізді бір тылсым күш қосты ма? Неліктен Айбергенов жайында немесе Фариза жайында емес те Мақатаев жайында фильм түсіргіңіз келді? Өнер адамы болғаннан кейін енді қарапайым адамдардың өмірде қиындық көп болады өнер адамдарында. Жасыратын несі бар? Мен бір 14 жылда кино түсірмедім мен. Мына жігіттер отыр ғой, біледі өздері. Қиналдым жүрдім. Сонда көп жағдайлар болды. Сонда осы Мұқалиғаның поэзиясына кітаптарын оқып, сонда қараңызшы, таңғалам өзімде. Менің жаңағы өмірдегі болып жатқан өзінің бір ішкі қайғым, қасіретім, бір ренжігенім жаңағы. Сонда осы Мұқалиғаның жаңа өлеңдерін оқып отырып, Мұқалиға менің жанымды, тәнімді сезгендей өлеңдерінде. Көрдіңіз ба? Сондай маған әсер етті. Мен көзімнен жасым шығып жыладым. Сөйлеген екінші, иә, шын айтамын. Екіншісі, бұл кісі сол қан тәңірінің етегінде өмір келген кісі. Мен де сол жақтамын. Бұл кісі мен жерлесім. Бұл кісі Қарасаздан, мен Нарынқолданмын. Сонан кейін мен бұл кісіні өмірде екі рет қана көріптім. Бірақ қолын алмаппын. Қазір сұмдық өкінемін. Топырақ та сала алмадым мен. 67 жылы Абдулла Қарсақбаев деген режиссер Балабақшаға саяхат деген фильм түсірген. Сонда мен Бектас деген жетім баланы ойнағанмын. Бас кейіпкер. Сол фильмнің композитор Нұрғиса Тілендиев ағамыз. Ол кино бітпен музыкасын жазып жатқан кез, ал мен екінші фильмге пробада жүрген, «В заставе красной камни» деген фильмде. Сонда әбет кезінде отырған кезде мен Мұқағалиға келді Қазақ фильмге.
сөйін павильонға кіріп кетті. А павильонның ішінде үлкен зал, павильонда оркестр тұр, и изображение, осы изображение жүріп жатады, соған қарап музыка жазылады. Кіріп кетті көрдім енді іштей, ой осы Мұқалаға ғой деп. Сөйленген бір жарты сағаттан кейін Нұрғисаға екеуі шықты. Екеуі де күліп, екеуі құшақтасып кәдімгідей шықты да, екеуі сыртқа қарай кетті. Сонда мен бірінші рет екі ұлы, біреуі сазгер, екінші ақын. Сондықтан мен өзімді бақыт деп санаймын. Менің өзімнің екі ұлы композиторға, ұлы ақынға өзім тағзым істегенім, басым дегенім. Әркімнің өзінің бір Мұқағалиі бар дейді. Бұл Мұқағали деген соншалықты культ қазақтың бір ең аяулы жері осы Мұқағали. Автобиографиялық кино болғаннан кейін ешбір өтірік қосуға болмайды. Иә, бұл ол жерден ешқандай, мысалы Қасым Жәкібаевтың баласын алып, Мұқағалидің баласы қылып шығаруға болмайды, ешқашан болмайды, өйтуге болмайды. Сен балам Мұқағалидің күнделігін оқыдың ба? Оқыдым. Мұқағалидің күнделігінде Айбар туралы екі ауыз сөзбен айтшы, не деп айтады? Екі ауыз сөзбен. Екі ауыз сөз бар. Мұқағали ағамыздың Мәскеуде оқып жүрген кезде жоқ, мына елге оралуына сөзін айтшы, баласына айтқан сөзін айтшы, баласы туралы. Ой, бұл туралы. Өзіңіз айтыңыз. Айбар ау, не істедің? Былай дейді. Айбар, не істедің дейді. Жарайды, сен оқыған жоқсың. Ол былай дейді. Менің маған тартқан балам осы Айбар дейді. Бұл өте талантты бала дейді. Мұқағалидің баласы, Қасым Жәкібаевтың балалары бәрі қатар, жастар қатар. Сол кезде мына қалада оқыған балалар жастар. Сол бір кездегі жастар. Мұқағалидің өзінің жұлдыз деген ұлы бар, келіні бар, киноны көргеннен кейін екеуі де өте жоғары баға берді. Және Айбардың басындағы оқиға өтірік деп айтқан жоқ. Мұндай дау өте көп болады. Себебі мынандай, біреу дерекке тартады, ол тарихшылар дерекке тартатын болса, режиссер немесе сценаристер барынша жалпы драма өзінің өнердің өзі сол көркемдікке тартады. Кейде ана бір әзілшіні аралас Тұрсын Жұртбай ағамыздың сөзі бар. Абай жол романында бірде бір тарихи шындық жоқ, бірде бір көркемдік өтірік жоқ дейтін. Ол сөзде үлкен мағына бар. Шынымен де қазір сен Әуезовке мынаны Абай деп шығардың, Абай жол деп шығардың, мынаның ішінде Құнанбай былай істеген жоқ. Неге үйтесің, сен неге былай істейсің, неге былай деген нәрселер болмайды ғой. Ол тарихи дерек емес, ол деректен құралған нәрсе, басқа нәрсе. Ал осы мәселені көп негізі өнерге негізі өнер ретінде өзінің жанры бар. Деректі фильмдер бар, ол деректі шығаратын. Ал көркемдік ең негізгі нәрсе адамның ішінде қайнап жатқан ой, ол қандай жаратылыс болды, қандай адам болды, адамның ішіндегі әртүрлі құбылыс қандай болды, соған баласын себеп қылама, басқасын себеп қылама, мейлі қандай бір себептермен келіп отырып сол жан дүниен Мұқағалидің жан дүниесін ашу керек. Осыған ол шынымен септігін тигізсе, онда ол мақсатын орындағаны. Фильмде әрбір сахна бір сурет туындысындай алға шығады. Және символизм басып тұр. Гүлім ханым, сізге сұрағым. Бұл символизм кино тілін тар шеңберге апарып қоймай ма? Әр өнердің өзінің тілі болады. Мысалы, біздің аяулы ұстазымыз, белгілі кинотанышы Бауыржан Рамазанұлы, осында студент болып алдына келген кезде, бірінші күннен бастап біздің бойымызға сіңірді. Құрметті болашақ кинотанушылар, сіздер киноны көзбен көрмеңіздер, киноны оқып шығыңыздар, бірінші кадрдан бастап дейтін. Бұл жерде оқып шығыңыз дегеніміз, ол яғни киноның тілін таныңдар деген сөз. Мұқағалидің Болат ағамыздың түсірген бұл фильмінде неге сөз аз дейміз? Себебі, менің пікірімше, Болат аға сол сөздің барлығын жаңағы өзіңіз айтып тұрған символизмға берген. Яғни киноның тілімен жеткізгісі келген. Сол жердегі, сол кездегі атмосфераны. Бұл фильм неге мысалы Мұқағалидің мен ойлайым тек ақындығын ғана емес, режиссер өзі айтып кеткенде соңғы жылдарындағы трагедиясын, яғни ақынның бір ғана өміріндегі, ғұмырындағы бір ғана бөлігін алды. Бұл кісі сол трагедиясына көбірек мән берген, неге ғұмыр қысқа болды деген. Соған жауап іздеген деп ойлаймын. Болат аға, Мұқағали Мақатаев пен Нұрғиса Тілендиев арасындағы достықты өте жақсы білесіз. Фильміңізде Мұқағали Мақатаевтың «Есіңе менің алғайсың» атты әніне Нұрғиса Тілендиев ән жазғанына қарамастан, сіз Елен Абдихалықова жазған әнді қолданғансыз. Я, бұның себебі неде? Мынау адам өзі оны түсінеді, режиссер өзі. Сондай бірдеңе болады өзі.
таңдауым Лена. Иә, содан арыз деп бір кезде қарасам, жаңа Лена апайымыздың несі мағауына дөненген онда жай мелодиясы ғана. Көрдіңіз ғой, қандай керемет жатты. Енді өзім мақтап отырғам жоқ. Енді өзім жүрегіме жақты ұнады. Мына Ленаның әндері халық сипат күшті болды да. Иә. Мысалы, Нұрғиса ағамыз ұлы композитор. Мына Қыз-жібек жазған музыкалары, оған таңдаған музыкалар керемет. Қанша мына құстар әндері бар. Бірақ мына сол екі енді сөз мұқағалдық қой, бірақ мына Ленаның әнінің музыкасын халық сипаты күшті, халық қағып алып кетті. Иә. Ал енді мына классикалық ән кімдікі? Нұрғиса ағамыздікі. Содан бұл режиссердің чутьесі болғандықтан шығар, оны ана фильмге кіргізе алмаған болуы мүмкін. Жалпы музыкада ол фильмде көп мына рөл ойнайды негізі. Негізі Мұқағали фильмі өз басыма ұнайды. Осы кино негізі А класындағы фестивальдерге де қатысқан. Мысалы, Таллин фестиваліне қатысып жүлде алды. Дубайда 70 фильм болды. 35 елден Дубайда. 70 фильмнің ішінен бас жүлдені алды осы фильм. Қараңызшы, ол бірден Англиядан 500 алып келдік. Жарайды, оны мақтанбай қояйықшы, оның бәрі бар. Мені қуантатын мынау ғой. Мұқағали Мақатаевты шетелдегілер білмеуі мүмкін. Бірақ сондай бір қазақ бар екен, сондай бір ақын бар екен. Сол ақынның жан дүниесін түсінгені үшін, сол Мұқағалидің жан дүниесін сезгені үшін жаңа басқа елдің адамдары соны қабылдаған үшін мен қуанам. Көрдіңіз ба? Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Нұрғиса Тілендиевтің әні «Есіңе мені алғайсың». Орындайтын Фархат Көбеев. Қарсы алыңыздар. Қарсы алыңыздар.
Осы мен өлмейтін, өлмейтін шығармын. Сәл ғана мызғып, қайтадан тұрармын, дейді Мұқағали. Алыптардың ғана емес, талай алапатты басынан кешкен қазақтың тағдыры да осындай. Еркіндік үшін күресте шегініс жасалды. Бірақ күрес тоқтаған жоқ. Сол жолда өзінше күрескен, өзінше азап шеккен тұлғалардың өмірін арқау еткен бірқатар фильмдер туралы сөзіміздің бір парасы осымен тәмәм. Еліміз еркін, еңсеміз жоғары болсын. Бағдарламамызды әуенмен әрлеген Жас Мұқасан ансамблі. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлеметті болыңыздар.